хабарымызды жалғастырамыз халқымыздың төл мерекесі әз наурызға санаулы күндер қалды осыған орай шақарымызда ұлыстың ұлы күнін тойлауға қызу дайындық басталып кеткен қалаң басты мерекесі тойланатын орталық саябақта арнайы 14 аймақ жұмыс жасайтын болады сондай ақ алматының сегіз ауданында да түрлі шаралар ұйымдастырылады орталық саябақта қазір мүлгіген тыныштық адамның қарасы да көрінбейді алайда санаулы күннен кейін бұл наурыз мерекесінің ордасын айналады осыған дейін мереке орталық алаңда өткізіліп келсе биыл алматы зообағында ұйымдастырылады өткен жылы аталмыш саябақта жөндеу жұмыстары жүргізіліп спартак алаңына жан біткен болатын осыған орай мерекенің негізгі концерттері мен халықтың тұрмыс салтынан сыр шертетін жобасы дәл кешкі концертке ә, стадион ә, аумағы он мың адамды ғана сия, сия қауіпсіздік шарасында біз кіреберісте және де күні бойы арнайы білезіктер таратылады бұл білезік тек ә, стадион ішіне кіру кірген адамдардың санын белгілеу үшін ғана таратылып жатыр яғни біріншіден бұл қауіпсіздік мәселесі бойынша ұлыс күні концерттік алаңнан бөлек ұлттық ойындар мен тағамдарға және түрлі көрмелерге арналған он төрт интерактивті аймақ жұмыс жасайтын болады кез келген қонақ демалыс алаңын өз қызығушылығы мен қалауына орай таңдай алады мұнда ат спортына арналған қазақ ауылы мен жастарға арналған экстремалды спорт түрлерінен жарыс өтеді сондай ақ бүлдіршіндерге арналған аймақта қазақ хандығының бес жылдығына орай танымдық жоба жүзеге асады мерекеге қатысушылар тегін бауырсақтан дәм татып алтыбақанда ойнай алады для того чтобы э, желающие могли попасть қала тұрғындарының ыңғайлығын есептей отыра қала әкімдігі биылғы жылы саябақтан алыс орналасқан аудандарға арнайы маршруттың тізбегін қарастыруда шара шамамен кешкі тоғыз ондарда аяқталады сондықтан әрбір келген қонақ тұратын мекеніне жету үшін кешке дейін қоғамдық көліктер жұмыс жасайды орталық саябаққа келуге мүмкіндігі жоқ тұрғындар да мерекеден құр қалмайды осы күні қаланың сегіз ауданында да арнайы мерекелік шаралар ұйымдастырылады алмалы ауданында мегапарк сауда орталығында әуезов ауданында тұрар рысқұлов атындағы қазақ экономикалық университетінің спорт стадионында бостандық ауданында мега сауда орталығында жетісу ауданында айнабұлақ саябағында Медиа ауданында оқушылар сарайының алаңында түрксіб ауданында сейфуллин атындағы саябақта наурыз тойланады ал жаңа Алата алатау ауданында алатау киноконцерт залының алаңында наурызбай ауданында нөмірі 192-ші орта мектептің спорт алаңында өтеді ал қала тұрғындары мерекелі күлкен отшашуды көктөбеден тамашалай алады айдана Мерамбайғызы виктор Каралев, алматы телернасы.